Ауыл шаруашылығы техникаларын жеңілдетілген лизинг бойынша алу үшін республика бойынша 40 миллиард теңге бөлінген. Оның 4,5 миллиард теңгесі Павлодар облысына бағытталды. Бүгінгі таңда бұл бағдарламаға қатысқысы келген бірнеше шаруаның өтінімі мақұлданып үлгерген. Жеңілдетілген лизинг бойынша ауыл шаруашылығы техникасын сатып алу үшін Павлодар облысында 9 өтінім қабылданған. Оның 5-еуі комбайн, 4-еуі трактор. Бұл жолғы лизингтің ерекшелігі алғашқы жарна төленбейді. Лизингтік несие 6% мөлшерлемемен 10 жылға дейін беріледі. Бұл несие бойынша жаңа орташа және шағын шаруашылықтар қатынаса алады. Лимит белгіленген 205 миллионға шейін 3 бірлік техникаға шейін ала алады. Көп қарастырмайды. Филиал бойынша, барлық республика бойынша 5-7 жаңағы жұмыс күнінде қарап, мысалы жаңағы өтінім өтеме, мақұлдана ма, мақұлданбай ма, уже жаңағы нәтижесін береді. Ал күзгі дала жұмыстарына арналып, өңірге 23 мың тонна арзандатылған дизель отыны бөлінген. Оны егеру қолдау кезет сайты арқылы жүзеге асуда. Қазіргі уақытта 16 мың тонна өтінім берілген. Оның 11 мыңына төленсе, 7 мың тоннасы игерілген. Ауыл шаруашылық тауар өндірушілері қалаған уақытта осы өтінім бере алады. Электронды ақпараттық жүйе толыққанды тәулік бойы жұмыс істейді. Ең бірінші кезекте тауар өндірушілерге себеп оборотын қанша екені қарау керек болады. Яғни қолдау нүкте кезет сайты бұл спутник электронды түрде спутник сурет арқылы есептеп отырады. Арзандатылған дизельдік отынға қол жеткізу бойынша Павлодар облысында талондық жүйе жоқ. Дизель бағасы шамамен литріне 191 теңгеден. Жанасыл Серікбұлы, Юрий Белевский, ЕРТС ақпарат.